Американдық Be Epic компаниясы әлем бойынша 100-ден аса елде жұмыс жасайды. Ричард пен Лин Патнемдер отбасы осы компанияның негізін қалаушылар. Бұл отбасылық компания. Ең алғаш отбасы кәсібін екі сауын сиырдан бастаған екен. Уақыт өте кәсіптері өрге жүзіп, үлкен фермаға айналады. Отбасының ұстанымы: өзгелерге көмектесу, еңбекқорлық пен адалдыққа шақыру. Ұлдары Дэн Патнемға найзағай ұшқыны түсіп, күйік шалып, комаға түседі. Осы сәтте өмір мен өлім арасында жатқанда аян келеді. Сонда қайырымдылық жайлы көп естиді. Комадан шыққаннан кейін өзінің медико-консультативный кеңесін жинап, адамдарға пайдалы бір компания құрсам, адамдардың денсаулығына пайдалы өнімдер шығарып, армандар орындалатындай, адамдар қаржылық жағдайын дұрыстай алатындай, осы Be Epic компаниясын 2016 жылы ашқан еді. Компания қайырымдылық мақсатында жұмыс жасайды. Компанияның медико-консультативный кеңесі жетекші дәрігерлерден және формула әзірлеушілерден тұрады. Өнімдерді Нобель премиясына ие болған ғалымдар, денсаулық саласындағы мамандар, неврология саласындағы мамандар, сарапшылар өнімдерді арнайы сараптамалардан өткізіп ұсынған. Өнімдердің халықаралық сертификаттары бар: халяль, кошер, веган. Денсаулық тұжырымдамасы: ағзаны нәрлендіру, ағзаны тазарту, қоректендіру, сонымен қатар ағзаны қорғау. Мұздатып кептіру технологиясы бойынша өнімдер құрамындағы ағзаға пайдалы құрамын, дәрумендер мен емдік шөптер, жеміс жидектерді ұзақ сақтайды. Біздің ағзамызға күнделікті қажетті 90 түрлі макро, микро элементтерді, дәрумендерді береді. Нанотехнологиялардың арқасында бір капсуланың ішіне осы бірнеше саңырауқұлақ түрлері, емдік шөптер, жеміс жидек, дәрумендер жиынтығы топтастырылған. Компания ең алғаш Элев 8 өнімімен нарыққа шығады. Элев 8-дің құрамында радиола, рейша саңырауқұлағы иммунитетті көтереді, чага организмге жетіспейтін иондарды береді, кордицепс күш-қуат береді, өміріңіз ұзарады, гуарана мидың жұмысын жақсартады, натуральный кофеин, парагвайский чай, эллотанин аминокислоталары бар. Бір капсула 30 килограмм жеміс-жидектің құндылығы бар: шпинат, брокколи, сәбіз, қызылша, қызанақ, саңырауқұлақтар, саңырауқұлақ шиитаке, алма, клюква, анар, апельсин, жүзім, клубника, тағы да басқа емдік шөптердің қоспасы бар. Элев 8 өнімі 700 түрлі аурудың алдын алады. Созылмалы аурулардың біртіндеп жойылуы, энергия мен өнімділікті арттыру, тұрақты шаршаудың жоғалуы, шоғырлануы және ойдың анықтығын арттыру, есте сақтауды нығайту, мазасыздықтың, депрессияның жоғалуы, қандағы қант пен холестерин деңгейін қалпына келтіру, көңіл күйді жақсартады, денені детоксикациялайды, псориаз белгілері жоғалады, артериялық және интракраниалды қысымды қалпына келтіру, иммундық жүйені нығайтады, витилигодан болатын қартаю дақтарын азайтады, бас аурулары күрт азаяды, көру мен түстерді қабылдаудың айқындылығы артады, әйелдерде репродуктивті функциялары белсенді бола бастайды, буындар мен сүйектердің жағдайы жақсарады, асқазан, ішек жолдарының жұмысын қалыпқа келтіреді, дене салмағын қалпына келтіреді, дене жасушаларының дұрыс тамақтануы, қатерлі ісіктердің төмендеуі, ісік маркерлерінің мәндерін жақсартуға болады. Акселер Рестор мен Слип. Акселер Рестор негізінен ішек пен ас қорыту жүйесіне әсер етеді. Бұл өте маңызды, себебі ішек барлық негізгі жүйелермен: қан айналымы, иммундық, эндокриндік және басқа жүйелермен тығыз байланысты. Мақсаты: дене мен оның тіндерін және органдардың жалпы сауықтыру және жасартуға бағытталған. Ішектің қалыпты микрофлорасын қалпына келтіру және ас қорытуды жұмсақ детоксикациялап, табиғи түрде тазалайды. Табиғи түрде салмақты азайтады. Күннің екінші жартысында және кешке энергия мен сергектік беру және де үнемі шаршаңқылықпен күреседі. Иммунитетті нығайтады. Ал Акселер Слип түнде табиғи және тұрақты салмақты азайтады, ұйқының сапасын арттырады және таңертең жеңіл оянасыз. Ұйқысыздық пен үзік-үзік ұйқыдан құтыласыз. Өмірлік күштерді тез қалпына келтіреді. Жасуша функцияларын және организмнің гомеостазын қалпына келтіреді. Жасуша стрессімен күреседі. Еркін радикалдардан қорғанысты нығайтады. Жасушаларды оттегімен байытады. Ұйқының ұзақтығы мен сапасын арттырады. Дене мен оның тіндерін сауықтырады. Биепик компаниясының жасыл және күлгін фиолетовый капсулалармен синтетикалық әсері керемет. Иммунокод иммундық жүйені және вирустар мен бактерияларға жылдам жауап беруге үйретуге көмектеседі. Ішек сияқты шырышты қабықтардың микрофлорасының қалыпты күйін сақтауға көмектеседі. Энергия деңгейін арттырады. Бірақ энергия беретін заттар құрамында жоқ. Қабынуды басады, салмақты реттеуге мүмкіндік береді. Иммунокод аутоиммунды аурулардың, мысалы псориаз, витилиго, аутоиммунды тиреоидит, гипертиреоз, ревматоидты артрит, волчанка, бірінші типті қант диабеті және басқа да аурулардың ағымын жеңілдетеді. Бикардио Биепик компаниясының жүрек қан тамырлары жүйесін қолдауға арналған өнімі. Бұл өнім жүрек пен тамырларды нығайту, сондай-ақ жалпы өмірлік энергияны арттыру мақсатында әзірленген. Бикардионы жүрек қан тамырлары функциясын жақсарту, жүрек және тамырлардың денсаулығын қамтамасыз ету үшін организмнің оксид азотын өндіру қабілетін қолдау, энергия мен төзімділікті арттыру, жалпы өмірлік энергияны жақсарту және физикалық жүктемелерге дайындық үшін, стрессті азайту, стресстің және алаңдаушылықтың деңгейін төмендетуге көмектесетін компоненттерді қамтиды. Иммунитетті қолдау, иммундық жүйені нығайту үшін пробиотиктер мен пребиотиктарды қосады. Тестостерон өнімі ерлердің организмі үшін тестостерон өте маңызды рөл атқарады. Ол сыртқы көрінісінде, психологиялық күйіне және тіпті ер адамның мінез-құлқына да әсер етеді. Оның жетіспеушілігі ауыр аурулардың дамуына себеп болады. Мысалы, диабетпен ауыратын ерлердің 24%-ында тестостерон деңгейі төмен. Әйел организмі үшін тестостерон әйел организмінде скелеттің дұрыс дамуы, май және бұлшықет тіндерінің ара қатынасы, яичниктердегі фолликулдардың дамуы үшін жауапты. Тестостеронның жетіспеушілігі апатия, үнемі шаршау, күштің түсуі, тері мен шаштың құрылымының нашарлауы, сондай-ақ бедеулікке әкелуі мүмкін. Сонымен қатар компанияның мұнан да басқа бірнеше өнімдері бар. Бұл жайлы толығырақ білгілеріңіз келсе, әр адам американдық Биепик компаниясында өзінің онлайн магазинін ашып, осы өнімдерге тікелей Американың Юта қаласынан тапсырыс бере алады. Ютадан тікелей өзіңіздің Қазақстандағы Қазпоштаңызға келеді. Бұл жайлы толық ақпарат алғыңыз келсе, төмендегі описание бөліміндегі WhatsAppқа шығыңыздар. Биепик компаниясында денсаулықпен қатар табыс та бар. Мұнда онлайнда өзіңіздің магазиніңізді ашып, табыс тапсаңыз болады. Өмір сапасын, қаржылық жағдайыңызды дұрыстағыңыз келсе, 2 де 2 деген керемет системаны ұсына аламыз. Толық ақпарат алғыңыз келсе, төмендегі описанияға WhatsApp номерге шығыңыз.